Сәлеметсіздерме, құрметті оқырмандар. Қазақ үшін қасиетті Ұлытау өңірінде талай алып неге келіп, өз жұртының бағына қызмет етті. Соның бірі белгілі жазушы, кино танушы, қоғам қайраткері Камал Смайылов. Назарларыңызға ұсынылып отырған бейне шолуымыз биыл туғанына 90 жыл толып отырған танымал талант иесі Камал Сейітжанұлына арналады. Камал Смайылов 1937 жылы Ұлытау ауданында дүниеге келген. Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика бөлімін үздік бітірген ол, шығармашылық қызметін «Лениншіл жас» газетінде бастады. Қарағанды, Ақмола облыстары бойынша меншікті тілшісі болды. Насихат бөлімінің меңгерушілігіне жоғарылатылды. Бұдан соң мәдениет пен өнер ордаларын басқарды. Іркіліп қалған істерге жан бітіріп, ілгері жылжытты. Оның 1960-1970 жылдардағы өмірі қазақ киносымен тығыз байланысты. Бұл жылдары қазақ фильм киностудиясын кинематография жөніндегі мемлекеттік комитетті басқарды. Осы жылдары ол 1940 жылы жазылып, ұмыт қалған киностудия мұрағатында шаң басып жатқан Ғабит Мүсіреповтің «Қыз Жібек» сценарийіне жан бітіріп, жоспардан тыс өндіріске енгізіп, Мәскеуге барып бекіттіріп әкелді де, фильм түсіріп, қазақ киносын әлемге танытқан тамаша туындының өмірге келуіне басты себепкер болды. Жалғыз «Қыз Жібек» фильмі емес, «Қилы кезең», «Қан мен тер», «Алты жасар алпамыз», тағы да басқа қазақ мәдениетінің атақ абыройын танытқан фильмдер қазақ киносының тізгінін Камал Смайылов ағамыз ұстап отырған жылдары түсірілген болатын. Публицист жазушы бола тұрып, қазақ киносын одақ асырып әлемге танытуға бар күшін, жігерін салды. Ұлттық әдебиеттің, өнердің, музыканың кең қанат жаюына бірден бір қамқоршы болған Камал Смайыловтың кітапхана қорында қандай еңбектері бар екен, танысып отырайық. Оның қаламынан 300-ге жуық мақалалар және 17 кітап туған. «Сенің бақытың», «21-ші ғасырға саяхат», «Оянған ойлар», «Жолданбаған 27 хат», «7 қыр, бір сыр», «Қиғаш кітап», «Фильм осылай туады», «Өмірдің өзімен өлшетер», «Ғасыр қырқасында», тағы басқа кітаптары өз оқырманын тапқан дүниелер. Қай қайсын болса да қызыға, құныға оқисың. Ішінен өзіңе керегін аласың. Іздеген адамға олардың ішінде көп нәрселер бар. Қолымдағы 21-ші ғасырға саяхат кітабы 1978 жылы Қазақстан баспасынан жарық көрген. Камал Смайыловтың бұл кітабы ғасырлар өткеліне жүріп, ел болашағын болжап жазған өз оқырмандарын қиял қанатына мінгізіп, келер ғасыр ғажаптарына саяхат жасатады. 2000 жылға қалам басқандағы тіршілігіне небір түйінді мәселелері сөз болады. Бұл еңбекке академик Ибней Бөкетов Камал болжауларының ғылыми негізділігін, өрісінің ұланғайыр көлемділігімен оқырманды таңдандырмай, тебірентпе қоймайтынын, жастарға бұдан да былай осындай еңбектерді молынан жазу қажет деп пікір білдіріп, жоғары бағасын берген екен. Сонымен бірге жолданбаған 27 хатында қоғамда өмірде болған күрделі жағдайларды, қайшылықтарды терең баяндап береді. Автор ретінде жолданбаған хаттардың астарында қозғалып отырған тақырыпты жақсы білетін азаматтардың пікір пайымымен үндестіре отырып, келелі әңгімеге барған. Сондықтан да болар осы кітаптың алғы сөзінде, әр қайсының сол өзіне арнаған хаттағы пікір мәселе жөнінде қандай да ой көз қарасы барын түсінемін. Хатпен сөйлесу оңтайлы. Содан да мен бұл кітапты жолданбаған 27 хат деп атауды жөн көрдім деп жазады. Жазушының «Оянған ойлар» кітабы жан-жақты жазылған. Оқушысын қызықтыра түсетін шығармашылық оқиғалы повесть емес. Жастар өмірінің әлемін саяхатқа шеккен көркем шығарма емес. Ол публицистикалық толғау. Кітаптың әрбір бетін парақтаған сайын оқи беріңіз келеді. Неге? Себебі мұнда қоғамның, таптың, мемлекеттің меншігі емес, халықтың меншігі екенін, аштық,
репрессия жылдарында халық көрген қиянатқа социализм емес Сталин айыптегендігін. Ендігі жерде оның сырын аша бастағанымызды, сталиндік репрессия 40 миллион адамды қасіретке ұшыратқанын дәлелді факторлермен келтіріп өтеді. Сондай-ақ Хрущевтің адалдығы мен әділдігі туралы қателігі хақында ой толғайды. 1986 жылғы желтоқсанның ызғарлы, ызбарлы күндерінен ой түйеді. Қазақстандағы экономикалық мәселелерді сөз етеді. Бүгінгі таңда ғылымға деген көзқарастың өзгергендігін, ақыл мұраты білім, білім мұраты ғылым екендігін айтады. Сонымен бірге, құрметті оқырмандар, тәуелсіздік алған жылдары Камал Смайылов пен Шерхан Мұртаза екеуі «Егемен Қазақстан» газетінде хат жазысыпты. Ол әңгімелері кейін «Елім саған айтамын, елбасы сен де тыңда» деген кітап болып басылды. Мұндағы дүниелерді оқи отыра, сол кезде көтерілген мәселелердің қазіргінің жемқорларына қаншалықты дәл әрі әділ баға бергенін көріп қайран қаласыз. Нағыз интеллектуал, Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген қайраткер, профессор, өнертанушы Камал Смайыловтың ел игілігіне жасаған ерен еңбегі, қалдырған рухани мұрасы бүгінгі ұрпаққа назарларыңызға ала бер. Рахмет.